Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Velillahil esmaul husna fad'uhu biha." Расында Allah Teala'nın көркем есім сипаттары бар, сол есімдерімен дұға қылыңдар деген. Сол есімдерінің бірі Allah Teala'nın Әл-Мухаймин есімі. Бұл есім Allah Teala'ның толық барлығын бақылаушы, барлық нәрсеге куә болушы және бүкіл жаратылысты толық басқарушы деген мағынасын беретін есімі, Әл-Мухаймин есімі. Адам бұл есімді түсінген кезде мен ешқашан Алла Тағаланың бақылауынан тыс емеспін деп өмір сүре бастайды. Алла Тағала толық барлығын бақылап тұрады. Оның бақылайтын нәрсесі жердегі нәрсе болсын, аспандағы нәрсе болсын, тіпті адамның істеген ашық ісі, тіпті керек болса адамның басындағы ойында Алла толық барлығын бақылап тұрады. Өйткені ол Әл-Мухаймин. Алла Тағала жасырында да біледі. Мысалға, адам жасырған адам білмей қалуы мүмкін. Мысалы, адам күнәні өзі қалған кезде жасау мүмкін. Не болмаса, адам телефонда отырған кезде бір күнә істі жасау мүмкін. Және оны адамдар көрмей қалады. Бірақ бұның барлығын Әл-Мухаймин болған Алла Тағала барлығын көріп бақылап тұр. Алла Тағала Құран-ы Керімде «Я'ламу хаинатал а'юн ва ма тухфис судур». Алла Тағала көздердің қиянатын және көкіректердің жасырғанын толық біледі дейді. Толық біледі. Және де Алла Тағаланың Әл-Мухаймин есімінің тағы да бір мағынасы ол қорғаушы, қамқоршы. Жалпы біреу-біреуге қамқоршы болу үшін, біреу-біреуге қорғаушы болу үшін ең бірінші адам сол қорғайтын адамын бақылау керек. Бақылап, оның қайда жүргенін, не істеп жүргенін, жалпы оның жағдайынан адам хабардар болу керек. Және де сол көмек беретін, сол қорғайтын адамына қандай көмек керек екендігін білу керек. Және сол адамға көмек беруге оның құдіреті, күші жету керек, шамасы жету керек. Және осындай ғана болған кезде не істей алады? Біреу-біреуге қамқоршы, қорғаушы бола алады. Енді бұның барлығы Алла Тағалада бар. Алла Тағала өзінің құлдарын толық бақылап тұрады. Алла Тағала құлдарына қандай көмек керек екендігін біледі. Және Алла Тағала құлдарына көмек беруге шамасы жетеді. Ол Мухаймин, ол Алла Тағала. Адамның өмірінде кейде бір қиындықтар болуы мүмкін. Сондай қиын кездерде адам мен жалғыз өзіммін, менің қасымда ешкім жоқ, маған ешкім көмек бермейді деп адам ойлайды. Бірақ ол олай емес. Өйткені Алла Тағала Әл-Мухаймин, ол қамқоршы. Мысалға, Муса алейхиссалам оқиғасында Муса алейхиссалам Фирғауынның әскерінен қашып теңіздің алдына барған кезде адамның көзімен қарасаңыз, Муса алейхиссаламның артында әскер тұр, алдында теңіз тұр. Яғни Муса алейхиссалам жағдайы негізі өте нашар. Бірақ Муса алейхиссалам «Кәллә инна ма'ия робби саяхдин». Жоқ, расында Алла Тағала менімен бірге дейді. Ол маған жол көрсетеді дейді. Шынымен де біз білеміз, Алла Тағала Муса пайғамбардың алдындағы теңізді екіге бөліп, оған жол ашып берді. Дәл солай Алла Тағала бізге де қорғаушы, бізге де қамқоршы болады, құрметті жамағат. Сол үшін, құрметті жамағат, біз әрдайым Алланың бақылауында екенімізді ұмытпауымыз керек. Алла Тағала баршамыздың екі дүниемізде хайырлы берекелі қылсын. Ва ахиру дa'wana анил хамдулиллахи rabbil alamin.